Баршаңызға сәлем достар. Мен бүгінгі видеода сіздерге to be етістігі деген тақырыпты түсіндіремін. Ағылшын тілінде басқа тілдерден қарағанда ең алғашқы айырмашылығы бұл to be етістігінде болып табылады. To be етістігі дегеніміз заттың не, қандай, нешінші, немесе адамның кім, қандай, немесе нешінші, қаншада екенін айтқанда қолданылады. To be етістігіне am, is, are деген көмекші етістіктер жатады. Am, is, are өткен шақта was, were болып өзгертіліп айтылады. Ал енді осы am, is, are-дың қолдануына тоқталайық. Am дегеніміз I деп айтқанда қолданамыз. I am деп айтамыз. I is деп айтуға болмайды. Бұл күрделі қателік болып табылады. Екінші is, she, he және it дегендерге қолданылады. She is, he is, it is деп айтамыз. Ал are болса, көпше түрдегі зат есімдерге қолданылады. Сонымен қатар you, яғни сен деген көпше түрді де білдіреді, жекеше түрде де you болып қолданғандықтан біз are көмекші етістігін youға қолдана береміз. Are-ға they, we және you деген сөздерге байланысты қолданылады. Екінші, was, were өткен шақта өзгертіліп айтылады. Was дегеніміз I-ға, she, he, it-ке байланысты айтылады. Келесі, were көмекші етістігі көпше түрдегі зат есімдерге байланысты қолданылады. Олар they, we және you. Ал енді келесі мысалдарға назар аударайық. Біз бұл жерден am, is, are деген to be етістіктеріне мысалдарды көре аламыз. Бірінші мысалға назар аударатын болсақ, I'm a teacher. Мен мұғаліммін деп аударылады. Екінші, I'm a doctor. Мен дәрігермін. I'm a girl. Мен қызбын деп аударылады. Яғни менің кім екенімдігімді айтып тұрған кезінде біз am деген көмекші етістікті қолданамыз. Екінші, isге байланысты мысалдарға назар аударайық. He is an accountant. Ол бухгалтер. She is the best doctor in town. Ол қаладағы ең жақсы дәрігер. It is a ball. Ол доп. Ал енді көпше түрдегі зат есімдерге байланысты are көмекші етістігіне байланысты мысалдарға назар аударайық. They are very kind people. Олар өте мейірімді адамдар. We are the champions. Біз чемпиондармыз. You are very rude to me. Сен маған өте дөрекісің. Яғни бұл жерде сенің қандай екендігіңді айтып тұр. Яғни сен дөрекісің деп сын есімді білдіріп тұрғанда да біз to be етістігін қолданамыз. Міне достар, бүгінгі видео сабақ аяқталды. Сіздерге бүгінгі to be етістігі деген тақырып түсінікті болды деп ойлаймын. Видео ұнаса, лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыз.